Сәлем, мен Оспанхан Меруерт. Бүгіннен бастап сенімен бірге барлық медицинаның тақырыбын жаймендеп, осы YouTube каналымда талқылаймын деп шештім. Сол үшін менімен бірге бар и каналыма тіркеліп кет. Ең бірінші алғашқы плейлистімді мен осы неврологиядан бастағым келді. Себебі бізде дәл қазір неврологиядан курс болып жатқандықтан, соны максимально біліп тұрғандықтан сол сабақты сіздермен бөлісемін деп шештім. Бізде ең алғашқы тақырып бұл бетке және терең сезімталдылық. Жалпы біз бұл тақырыпты бастамас бұрын оны былай сезініп көрейік, мысал ретінде. Бетке сезімталдылық деген мысалға маған осы бір затты берді. Мен осы затты айта аламын, температурасы қандай екенін, жанасқанда оның қандай зат екенін, қатты екендігін и қандай түсте екенін барлығын мен айта аламын. Бұл бізде бетке сезімталдық. Яғни біз оны сезім осында рецепторларымыз арқылы қолымыздағы сезіп тұрмыз. Если бізде осы жерде рецепторлар істемегенде, болмағанда ондай сезім рецепторлары, біз ол затты сезбек түгілі, оны сипаттамақ түгілі, оны біздің денемізге тиіп тұрғанда білмейтін едік. Ал терең сезімталдылық деген бір затты алдым, көзімді жұмдым и алмай тұрып маған осы затты біреу берсе, мен осы заттың қандай зат екенін примерно сипаттап бере аламын. Түсін айтпасам да, ол заттың температурасын қандай зат екенін примерно айтып бере аламын. Бұл бізде терең сезімталдылық. Енді осы бетке терең сезімталдылықтың жолдарын қарастырайық. Бұзылыстарын қарастырмастан бұрын, ең бірінші бізде бетке сезімталдылық бірінші неврон сезім рецепторларынан басталады да. Сезім рецепторынан жоғашын импульс басталады да, осы жақтан мысалға теріден басталады. Одан кейін жоғары қарай көтеріліп, өзінің сояқта жергілікті түйінінен, нерв түйінінен бірінші неврон алады. Одан кейін сол нерв бағанасы бойымен жоғары қарай көтеріледі да. Мысалға мен қол арқылы сезіп тұрсам, қолдың қозғалысына немесе қолдағы сезім рецепторларына жауап беретін бізде мойындық сегменттері жолына. Сол мойындық сегменттерінен арқылы біз кіреміз жолға артқы түбіршігі арқылы. И осы жерде артқы түбіршігінде ол екінші неврон алады. Осылайша ол келесі бетке жолымды осылай диагонально кесіп өтіп, алдыңғы жағынан кетеді. Осылай ол ұрттанғы майдан өтіп, көпірден сопақша майдан өтіп, таламусқа келіп, үшінші неврон алады. Одан кейін постцентральский келіп, төртінші неврон алады. Ол қандай төрт нүктеден тұрады? Біріншісін жергілікті нейрондық түйіннен алды, екіншісін жолының артқы мүйізінен алды, үшіншісін мынаны қиып өтіп барып, алдыңғы мүйізінен шығып барып, жоғары қарай көтеріліп, таламустан алды. Одан кейін төртінші ми постцентралис. Неге постцентралис? Себебі ол барлық организмдегі сезім рецепторларынан келіп тұрғанның барлығын реттейтін орталық. Ол реттейтін орталық. Оны реттеп болғаннан кейін соған ответ қайтарады ғой адам. Ответ қайтарған кезде ол импульс бізде прецентралистен келеді. Ол келесі тақырып. Яғни мына жерде сезім рецепторларының бәрі реттелді. Ол импульстан мына жаққа қарай қандай ответ қайтару керек екенін саналы түрде адам ойланады. Одан кейін соған байланысты прецентралистен ары қарай бізде пирамидалық жолдар кетеді. Келесі терең сезімталдылықты қарастырайық. Келесі беттен мысалға қолымды бағанадай көзімді жұмып тұрып бір зат бергенде оны сипаттап жатырмын. Ол кезде терең сезімталдылық жолымен кетеді. Есті жаңасаңызшы. Одан кейін мысалға тері. Жергілікті түйіннен бірінші неврон алады олда. Одан кейін жоғары қарай көтеріліп, тура ол алдыңғы мүйіз арқылы кіреді. Бірақ бұл келесі жағынан қиылып өтпейді, қиылыс жасамайды. Сол кей жоғары көтеріледі да, сопақша миға келгенде екінші неврон алады. Дәл осы сопақша невронда осы гой бұртақ жолдарымен келеді да, сопақша миға. Одан кейін келесі бетке қиылысады. Бізде мына нерв қарасаңыз, бетке
жолдың деңгейінде қиылысып кетті ғой, ал бұл сопақша ми деңгейінде қиылысып кетеді. Жоғары қарай көтеріледі, таламуста 3-ші неврон алады, одан кейін постцентральсы 4-ші неврон алады. Міне бізде мына жақтан басталған импульс қарама-қарсы жақта бітті, ал мына жақтан басталған афферентті жол мына жақтан бітті. Бізде перифериялық жақтан, периферия ғой тері, ал ми бізде орталық. И осы перифериялық жақтан орталыққа қарай баратын жолды қандай жол деп айтамыз? Афферентті жол деп айтамыз. Афферентті жол арқылы миға дейінгі сигналдар, соның ішінде сезімталдылықтың бетке жеткен терең жолдары дәл осындай жолдармен жүреді. Айырмашылығы екінші нүктелерінде. Одан кейін бізде бұзылу типтеріне келейік. Бұзылыстары қалай болады? Дәл осы жолдар бұзылса қандай проблемалар болады? Соны қарастырайық. Ең бірінші бұзылысты біз мынау периферия аймағынан қараймыз. Мынау бірінші бұзылысы, перифериялық. Одан кейінгі бұзылысты біз жолдың деңгейінде қараймыз. Бұл екінші бұзылысы. Одан кейінгі бұзылысты біз ортаңғы ми бағанасы жағынан қараймыз. Ол үшінші бұзылысы. Біз қазір перифериялықтан бастап талқылайық. Перифериялыққа бізге мононеврит кіреді. Мононеврит дегеніміз бір ғана невронның бұзылысы. Бір ғана нерв. Мысалға, мынау менің саусағым, сол бір саусағымды кесіп алдым, немесе үлкен жарақат алдым, немесе саусағым түсіп қалды мүлде. Осы жақта саусағым мүлде ыстықты да, суықты да сезбеуі мүмкін. Бір нервім ғана. Сол бір нервтің ғана бұзылуынан болатын перифериялық бұзылу типін біз мононеврит деп айтамыз. Одан кейін полиневрит. Полиневрит деген ол қолымның мына тұсынан бастап, осы жақтағы, төмен жақтағы нервтердің барлығында проблема бар сезімде деген сөз. Ол бізде адамдарда белгілеп қойғандай, шұлық сияқты, яғни бізде шұлық келгенде қай жерге дейін деңгей келеді, тура сол аймақта сезімталдылықтың бұзылысы болады. Тура сол аймақ бізде температура сезбейді, немесе қатты сезгіш болып кетеді деген сияқты. Одан кейін қолғап сияқты. Қолдың барлығы қолға осы деңгейіне дейін ғана сондай сезімталдылықтың бұзылыстары болады. Бізде кейбір видеоларды көріп жатамыз ғой, аналарымыз ыстықты сезбей, сковородкаға былай да былай тамақ жасай береді, солай. И өрімдік. Бізде мынандай жұлын болатын болса, сол жұлыннан бізде мынандай иық өрімі, мақта бел сегіз көз өрімдері шығады. Дәл осы өрімнің проблемаларын, осы өрімнің барлығы бетке түгелдей проблемаға ұшырайтын болса, қандай да бір бұзылыстан, немесе травмадан, немесе инфекциядан, дәл осы өрім бойы қай жаққа қарай бағытталып жатыр? Қолға ма, иыққа ма? Иррадацияланған түрде қол, иық, мойынның барлығының сезгіштігі төмендейді. Ал қалған жақтар нормально тұра береді. Тек осы өрім бойы сезгіштігінде проблема болады. Түбірлік. Түбірлік деген, мысалға, жұлынның не тұр ғой? Сол жұлынның мына ең бірінші шығатын түбіршегі бар ғой? Сол түбіршегінің проблемасы болса. Енді біз жұлындық бұзылыстарды қарастырайық. Оларға осындай синдромдар жатады. Ең бірінші сегменттік артқы мүйізінің бұзылысы синдромы. Ол кезде біз сегменттің артқы мүйізін анықтаймыз, олар мына аймақтар. Жұлынның жалпы артқы жағы осы жақ, алдыңғы жағы мына жақ, артқы мүйіздері мыналар. Осы артқы мүйіздерінде қандай да бір патологиялық өзгеріс болатын болса, дәл сол аймақтан шығатын нервтерде мынадай өзгеріс болады. Ауырсыну мен температураны науқас сезбейді. Ауырсыну мен температураны сезбейді, бірақ жанасу мен терең сезімталдылығы сақталған болады. Жанасу мен терең сезімталдылық. Неге? Бізде бетке сезімталдылық жолы екінші неврон осы жақтың алда емес пе? Сол үшін ауырсыну мен температура сезілмейді, ал жанасу мен терең сақталған болады. Комистуралды сегменттік. Жалпы ол аймақ мына жерді қамтиды. Ода да тура сол көріністер ауырсыну мен температураны науқас сезбейді, ал жанасу мен терең сезімталдылығы сақталған. Яғни терең дегеніміз бір затты берсең, оны көзін жұмбақ айта алады, бірақ ол заттың температурасымен немесе біз оны инемен шаншып көргенімізде қолын оны сезбейді. Енді өткізгіштік жолдардың бұзылысы. Жалпы бізде жолның өткізгіштік жолдары қай жолдар? Ол бізде мынау ақ жолды, ақ заты ғой, жолдың ақ заты, полный ақ заты бар өткізгіш жолдарды құрайды. Өйткені олар
мына импульстердің бәрін алады да жоғары ми бағанына қарай бағыттайтын осы лифттік жолдар. Ал мынау нейронның денесі как команда беретін бөлігі, нейрондар, ядролар орналасқан бөлік сұр заты, иә. Одан кейін бізде енді осы ағзатының біз өткізгіштік жолдар деп айтамыз. Дәл осы өткізгіштік жолдардағы проблемаларды, бұзылыстарды біз өткізгіштік жолдардың бұзылыс синдромы деп айтамыз. Енді сол артқы жағынан бұзылу синдром болуы мүмкін. Артқы деген қайсы дедім? Мына бөлік. Артқыға осы бөлік жатады. Артқы бөлігінің бұзылысы болатын болса, бізде науқас нені сезбейді? Терең сезімталдықты мүлде сезбейді. Яғни ол сезімталдықты сезбеу негізі не деп аталады? Анестезия немесе гипостезия, сезімталдықтың төмендеуі, немесе оны сезбеу анестезия деп аталады. Соны сезбейді. Бірақ ауырсыну мен температура бұл кезде сақталған болып табылады. Себебі неге ауырсыну мен температура жоқ? Мына жақта ғой. Ал терең сезімталдық бағана мына жолмен көтерілді. Көрдіңіз ба? Мына жолмен терең сезімталдық көтерілді. Сол үшін осының проблемасы болып тұрғаннан кейін бізде терең сезімталдықты сезбейді науқас. Ал ауырсыну мен температура сақталған болады. Бүйір жағында осындай қызық бар. Мына бүйір аймағы ауырсыну мен температураны сезбейді. Ал терең сезімталдығы сақталған болып табылады. Неге мына жерде ауырсыну мен температураны сезбейді? Себебі мынау бетке сезімталдық дәл осылай мынау жақпен көтеріліп, мынау ортаңғы бүйір жағына шығады ғой. Бүйір жағына қарай шықты. Сол жолмен жоғары көтеріліп жатыр ғой. Сол бүйір жағында мынандай проблема болып тұр ғой, бұзылыс. Сол үшін осы ауырсыну мен температура қарама-қарсы жақта сезілмейді. Көлденең бұзылысы. Көлденең бұзылысы деген мынаның бәрі полный бұзылды деген сөз. Полныйынан бәрі бұзылды деген сөз. Ол кезде бізде науқаста осы зақымдалған сегменттен төменгі аймақтың барлығында температураны да, ауырсынуды да, сезімталдықты да терең сезілмейді. Төменгінің бәрінде. Одан кейін жартылай көлденең деген бар. Дәл осының жартысы, иә? Мынаның жартысы зақымдалып кетті деген сөз. Жартысы зақымдалған кезде логикалық түрде былай ойлауымызға болады. Мына жақта бізде өз бет жағында бүйтіп бағана мына жақтан бүйтіп көтеріліп баратқан нені сезбейді. Терең сезімталдықты полный сезбейді, бірақ дәл осы жағында ауырсыну мен температура сақталады. Ал қарама-қарсы жақта уже ауырсыну мен температураны сезбейді, мына жақта. Ал бірақ бұл жақта терең сезімталдық сақталған. Түсінікті ма? Мына жақтағы терең сақталған, ауырсыну мен температура жоқ, терең бұзылған, ауырсыну мен температураны сезеді. Ал мына жақта ауырсыну мен температура сақталған, тереңді сезбейді. Бұны біз Браун-Секар синдромы деп айтамыз, яғни жолынан көлденең бұзылса. Так, бізде енді соңғы бұзылу типі бұл орталық бұзылу типі. Ол кезде бізде не бұзылуы мүмкін деген сөз. Мына жақпен салыстыра отырып көрейік. Ми бағана бұзылатын болса, яғни бұл жерде көпір бұзылуы мүмкін, сопақша ми бұзылуы мүмкін, немесе ортаңғы ми бұзылуы мүмкін. Ми бағанына осы үшеуінің бұзылуын кіргіземіз. Если бізде осы үшеуінде бізде бұзылыс болатын болса, жалпы гемианестезия болады. Яғни дәл осы үшеуінде бұзылыс болды. Мысалы, мынау адамның денесі болсын. Адамның денесі бастың сол жағындағы аймақта бұзылыс болады. Сол жақ ортаңғы ми, сол жақ көпір, немесе сол жақ сопақша ми бұзылады. Сол жақтың бұзылысы болса, контралатералды түрде, яғни қарама-қарсы жақтың бізде бұзылысы болады. Яғни гемианестезия, гемигипестезия болады. Ол деген сезімталдықтың жоқ болуы, немесе сезімталдықтың төмендеуі бір жақты. Бір жақты деген ол қол мен аяқтікі. Геми деген бір жақты. Пара деген екі қол, екі аяқ.
моно деген тек қана бір қол немесе бір аяқ. Тетра деген төртеуде деген сөз. Соның ішінде бізде бір жақтық бұзылыс, еще қарама-қарсы жағындағы бұзылыс, бұл гемианестезия деп аталады. Қарама-қарсы жағында ол контралатералды жақта деп айтамыз. Мидың мына жағында бұзылыс болып жатыр, ол мына жақтың сезімталдылығының бұзылысына алып келіп жатыр. Енді бізде көру төмпешігінің бұзылысы. Көру төмпешігі деген бізде осы жерде қандай да бір бұзылыс патология болады. Ол кезде қандай көріністер болады? Гиперпатия, яғни сезімталдықтың шамадан тыс артып кетуі. Мысалға, науқастың қолын сәл түртсең, ол оны қатты ауырсыну түрінде қабылдайды, соны айтасың. Гемигипестезия немесе ол сезімталдықтың немесе керісінше төмендеп кетуі, науқас оны жөндеп сезбейді. Немесе сенситивті атаксия болуы мүмкін. Ол деген не? Науқас көзін жұмған кезде айналасынан ориентир аламайды, айналасында не болып жатқанын шатастырып, орнынан құлап қалады, тепе-теңдігін сақтай алмай қалады. В общем, тепе-теңдікті, үйлесімділікті сақтай алмай қалады. Ал көзін ашса, нормально жүре береді, тек көзін жұмған кезде сондай проблема болады. Бұны біз сенситивті атаксия деп айтамыз. Бұл сезімталдыққа қатысы жоқ, бірақ қосымша осының синонимдарына кіреді. Одан кейін гемианапсия болады. Бұл көз көруінің бұзылысы. Бізде көз көрудің негізгі бір орталығы осы көру төмпегінде орналасқан. Егер ода бұзылыс болатын болса, бізде соған сәйкес гемианапсия болады. Одан кейін капсулдық түрі. Капсулдық деген, мен аяқшасын анық көрсетіп қойған ғой. Ми аяқшасы капсуласы, яғни осы капсуласының бұзылысы болса, ол кезде де тура мынадағыдай гемианестезия, гемигипестезия деген көріністермен көрінеді. Ми қыртысының бұзылысы, ол қаяқ, мына жақта, ол ми қыртысы деген бізде жалпы әртүрлі орталықтарға жауап береді. Жалпы бізде ми болатын болса, мидың бүйір жағы көруге жауап береді, естуге, мидың алдыңғы жағында тағы да сөйлеуге деген орталық бар. Мына жақта артқы жағы шүйдесі таза көруге арналған орталығы бар. Жоғарғы жағында жаңағы препостцентральстер бар, әртүрлі орталық бар. Еще әртүрлі қыртыстық қабаттардан тұрады. Сол әртүрлі қыртыстық қабаттардың барлығы бірде бұзылып кетпейді, бірде бұзылатын жағдайлар болады, бірақ ол жайлап бір нүктеден басталады ғой. Мысалға, бір инфаркт алды науқас, инфаркт алды, инсульт, мида енді қанның қайнауы бұзылса, нейроциркуляторлы менингит, энцефалопатия. Дәл осы жерде нейроциркуляторлы энцефалопатия табылады, дәл осы аймақта. Бұл жерде бізде неге жауап береді? Шүйде жақ көруге жауап береді. Ал мына жақ неге жауап береді деген сияқты әрқайсының өзінің орталығы бар. Сол орталықтың бұзылуына байланысты тура сол орталық қай жаққа жауап береді деген нәрсе ғой. Сол орталық қай жерге жауап береді, тура сол жақтың ғана бұзылысы болады. Сол үшін біз оны моногипестезия дейміз. Соған сәйкес анестезия болады. Яғни сезімталдылықтың бұл жерде төмендеуі немесе жоғалуы белгілі бір зонада, белгілі бір аймақта болады. Себебі бізде ми қыртысы белгілі бір зона, белгілі бір аймақтардан тұрады. Ол полный барлық жерге жауап береді деген сөз емес. Міне дәл осындай бұзылыстан тұрады бізде бетке және терең сезімталдылықтар. Менімен бірге соңына дейін болсаң, саған үлкен рахмет. Келесі тақырыпта пирамидалық жолдарды бірге талқылайтын боламыз. Если что, каналыма келіп, маған қолдау білдіріп кетсең болады. Давай.